Алға Қазақстан. Чесноков дайындап қойыпсың, Ислам гол соқса. Төреші сондай ақкөңіл төреші екен. Сол аяқ еді. Мессидің аяғы мынау сол аяқ. Шыны керек тек қана доп тұрғанын ойладым. Абатай беті! Еврода келсем. Германия разведка жасап қайтты. Екі гол соққан сол аяқ бұл. Ассалаумағалейкум достар, міне бүгін Астана Арена стадионына келдік. Қазақстан Сан-Марино арасындағы матч санаулы сағаттардан кейін басталады. Өйткені біз енді сағат 6:30 қазір, негізі матч сағат 9-да. Біз осы жерге ертерек келіп алдық. Камерасы жоқ, ютубы жоқ, адамдар осылай маған жағаласады. Енді 7-тен бастап студиялық бағдарламалар басталады. Біз соны жүргіземіз, өйткені автобустан команданың келгенін, олардың жаттығуын барлығын көрсетеміз. Сондықтан да әзірге енді Астана Арена стадионы бос тұр. Міне жалпы стадиондағы көріністі жағдайды осылай сіздерге көрсетсем болады. 30 мың жанкүйер бүгін осы стадион толтырады деген ақпарат бар. Бүкіл билеттер сатылып кеткен. Сондықтан енді бұл жерде біздің жігіттерге барынша қолдау білдіреміз. Алға Қазақстан және осы матчтың қызықты сәттерін енді мен комментаторлық жұмыс атқарам, соны сіздерге түсіріп бір көрсететін боламын. Достар, мына гол соққаннан кейін интернетке бірден әдемі суреттер шығады ғой, міне. Соны Дамир деген бауырымыз жігіт дайындайды, өте талантты жігіт. Міне. Неше адамға дайындадың, Дамир? Біз бүгін Чацкидан басқа бәріне дайындап қойдық негізі. Бүгін не дайындап қойдың ба? Құраманың заявкада жоқ ойынша Исламбек Қуаттыңда толығын байқамай дайындап қойдық мен. Енді келесі ойында гол соқса мысалға Словенияда. Бүгін өз басым. Сен ше сезіп қойған шығарсың, может Словенияда гол соғады. Дайын тұрады сен. Иә, бұйырса. Чесноков дайындап қойыпсың, ә? Ислам гол соқса, уже дайынты. Сонымен достар, біз эфирді бастадық. Бағанадан енді студиялық бағдарламалар болды. Сағат 7-ден бастап автобустан келген ойыншылар күтіп алдық. Одан матч алдындағы Қазспорт арнасында ұлттық арнада студияда болдық. Енді міне комментаторлық етіп жатырмыз. Бұл жерде Димаш Төлегенов және мен ерсінерік екеуміз жүргіземіз. Алаң жегіне шықты. Қазір енді Сан-Марино ары қарай шабуыл жалғастырады. Бұндай қарқын шынымен күтпедік. Дегенмен енді бұл командаға да жеңіс керек. Бұл командада алғашқы ұпайларын алғысы келетіні анық. Сондықтан да соңғы турларда команда барын салып жатқанын байқауға болады. Ойынның қазір 34 минут өтіп жатыр. Төреші сондай ақкөңіл төреші екен. Неше рет фол, бірақ шалады, сары қағаз бермейді. Лас ойнап жатыр Сан-Марино. Өте лас қағып соғып, шама жағда жетпей жатыр еді. Балаларда қобалжу бар, бірінші таймда көріп тұр. Енді түсінікті, мынандай жауапкершілігі жоғары ойын болғаннан кейін көп жағдайда қорғаушылар, жартылай қорғаушылар тәуекелге бара бермейді. Бірақ айтып Чесноков гол салды. Енді Қазақстан құрамасы көбінесе өз голдарын екінші таймда салады. Тағы да 1-2 гол салып, бүгінгі ойын тағы да шешеді деп ойлаймын. Соған күтеміз және Словенияға айтып жақсы көңіл күймен жарақатсыз, қызыл қағазсыз бару керек. Ислам Чесноковтың голы сөз жоқ, әдем болды. Сол аяқ еді. Мессидің аяғы мынау сол аяқ. Гол емес, бірақ та шошытпасайшы Димаш. Гол емес, 2-0. Тура сол аяқ енді. Оқтаулы мылтықтай өте мықты екен. Және Адиев алдағы ойындарды естен шығарған жоқ. Оразовты және Марат Нүсіровты алып тастады. Өйткені бір сары қағаз алса келесі ойын қатыса алмайды олар. Бағдат Қайыров жарақат алып қалды, соның орнына Скворцов. 2-0, в принципе, ешқандай қауыл жеткештігі жоқ. Сан-Марино бетон 2 гол соқпайды. Мынадай ойынмен әрі қарай біздің жігіттер шабуыл жалғастыра береді. Сонымен қазір ойынның 72-ші минуты Оразовты, Марат Нүсіровты ойыннан алып тастаған еді. Содан кейін де кішкене бір ойын өзгергендей. Бір гол кішкене бір тыныштандыратындай. 2-1 деген сусымалы есеп. 73 минут матчтың.
Ары қарай ойын жалғасады. Екі ойыншының ортасынан өтіп кеткісі келген. Аяқты қойып қалған ғой. Екі аяқтың арасына аяқ салған. Кеудеден итеріп қалған. Бұл саңылаудан қалай өтеді? Кәдімгі байлап тастаған Кеңесовті. Сонымен төреші не дейді? 1-2-3 пенальти! Пенальти Асқаттағы бергенді көрсетілді. Асқатжан да қазір жан шүберекке тиіп баттай шабуылшы Абат Айымбетов! Және матч аяқталды. Қазақстан құрамасы сырғалайда ойынға толықтай сенімді түрде Еуропа чемпионатына жолдама шығарады. Бұл ойында есеп 3-1, 4-ші рет Сан-Мариноны жеңдік және Қазақстан құрамасы кезекті үш ұпайды еншіледі. Қазір мына жерде біздің қосал құрамдағы ойыншылар дайындалуда. Ертең Словения қарсы ойнайтын Дарабаев ортада, Тапалов бар, Әлібек Қасым, Ян Вараговский, Кеңесов, Темірлан, Валиулин, Швырев, Свиридов дайындалып жатыр. Ойыннан кейін бірден. Ал міне тағы берген келе жатыр бұл жерде. Асқат келе жатыр міне. Екі гол соққан сол аяқ бұл. Қалай ойын ұнады ма? Давай. Словенияда гол облакқа, Абрат қайталамыз. Бота, матч қалай болды? Тамаша дегенде. Көңіліңізден шықты ма? Шықты, Аллаға шүкір. 30 жылда алғаш осындай эмоциялар сыйлап жатыр ғой құрамамыз. Тамаша. Келесі ойында жеңіс күтесіз ба? Алла қаласа күтеміз. Бүгін түнде Дания жеңіп кетсе дейміз енді. Асқат пенальти кезінде уайымдадыңыз ба кішкене? Тұра тұрсаңыздар ше. Асқат жалпы алаңға қашан ораласың деп жатыр еді. Сол сұрақ. 6 аптадан кейін. 6 аптадан кейін. Болды, ойнай беруге бола ма 6 аптадан кейін? 6 аптадан кейін только жүгіре бастайды. Жүгіре бастайсың. Иншаллах, енді келесі сезонда Еврода келсеміз. Германияда шамалы разведка жасап қайтып. Арман құтты болсын жеңіс. Жанкүйерлерге не айтасың, айтшы? Дұғада болыңыз, қылаңыз. Бәріне ассалаумағалейкум. Давай, молодец. Құтты болсын жеңіс. Шыны керек тек қана доп тұрғаны ойладым. Маған ең басты салу керек болды. Ешқандай болған жоқ. Гол болғандай. Қалады солай болу керек болды, салынды болды. Мен қуаныштым. Тамирис, қалай болды бүгінгі ойын? Я считаю, что сегодня выдалась хорошая игра, конечно, не без ошибок, но сейчас было не то время, когда можно было экспериментировать. Я довольна игрой, довольна днем сегодняшним. Конечно, чувствовалось отсутствие Бахтиера Зайнудинова, Асата Гергена, но я думаю, что Словении нам все-таки удастся хотя бы сыграть мячи. Рахмет. Сонымен міне матч аяқталды. Қазір Қазақстан құрамасының автобусы міне әлі де автобусқа отыратын қазір бапкерлер, ойыншылар бар. Міне мына жерде жас жанкүйерлер міне футболшылардан қол таңба алып, жейдесін сұрап жүрген жандар міне осы жерде.
Сонымен баршаларыңызды жеңіспен құттықтаймыз. Өте жақсы матч болды. 3-1 деген ең бастысы 3 ұпай, ең бастысы жеңіс. Сондықтан да енді Словениямен болатын ойында керемет нәтиже күтеміз командадан. Маған ойын толықтай ұнады. Жанкүйерлердің көңіліне шықты деп ойлаймын. Ендеше Словениямен болатын ойында қолдау білдірейік. Жеңіс құтты болсын. Келесі қарымта матчта жауапты маңызды ойында кездескенше. Ерсін Ерік YouTube арнасына тіркеліңіздер, комментарий жазып, өз ойларыңызды айта кетіңіздер, және әрдайым бір-бірімізді қолдап жүрейік. Жеңіс құтты болсын, тағы да лайктарыңызды, комменттеріңізді аямаңыздар.